Мүлікті жария ету заңдастыру акциясын сәтті пайдаланушылар саны соңғы айда артып келеді. Облыста бүгінде 16 миллиард теңгенің 7000-ға жуық жылжымайтын мүлкі заңдастырылды. Қарапайым тұрғын қойма сарайын заңдастырса, жеке кәсіпкерлер кеңселер мен дүкен секілді коммерциялық нысандардың құжаттарын реттеп алды. Бұл акция аясында облыстық мемлекеттік кірістер департаменті де жан-жақты түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Бірақ шетелдегі мүлкін заңдастырған ешкім болмады. Есесіне қаржысын жария етіп, заңдастырған азаматтар саны артып отыр. Биыл алғашқы 4 айда 14 декларация келіп түсті. Азаматтар 9,18 миллиард теңгені заңдастыруға шешім қабылдаған. Қазіргі күні 13 декларация бойынша 7,15 миллиард теңге заңдастырылды. Ал өткен жылы 4 миллиард теңге шетелдегі капитал заңдастырылған болатын. Жыл басынан бері облыстық бюджет 54 миллиард теңгеден астам қаржымен толықты. Бұл өткен жылдың 1-90-мен салыстырғанда 13% құрайды. Ал республикалық бюджетке 33 миллиард теңге кіріс келді. Облыстық мемлекеттік кірістер департаменті көлеңкелі қаржы айналымын қысқарту, қосымша резерв көздерін анықтау нәтижесінде 2 миллиардқа жуық теңгемен қазына қаржысын толықтырды. Енді аудандардың ішінде айтап кететін болсақ, мынау мемлекеттік кіріс департаментінің құзырына кіретін төлемдер бойынша барлық аудандар өз болжамдаған сумаларын орындады. Негізінде тек қана бізде бір аудан орындамаған, ол Алға ауданы. Бұл жерде негізгі себебіміз осы жердегі ірі салық төлеушілі ТО «Акрос Пищепром» былтырғы желтоқсан айынан өз жұмысын тоқтатқан болатын. Сол себептен бүгінгі күнге сол аудан бойынша сол түсімдер түспей қалып, ішкенеді нас суманы болжамдаған суманы орындамай қалды. Бірақ жалпы облыс бойынша жергілікті бюджет 100%-дан артық орындалды. Облыстық мемлекеттік кірістер департаменті салық төлемей жалтарып жүргендерге қатысты 245 қылмыстық істі анықтады. Қазіргі күні 86 іс тоқтатылып, мемлекетке 1,2 миллиард теңге кіріс түсті, ал 12 іс сотқа жіберілді. Еске салсақ, іскерлік климат рейтингісі жарияланғанда облыста салық төлеушілердің паралуға бейім екені анықталған болатын. Қазіргі күні 4 іс тіркелді. Біреуі жалған құжаттар жасаса, екіншісі салық қызметкерлеріне пара беру дерегі, тағы екеуі қызметтік құқығын асыра пайдаланған. Алтынай Сағындықова, Алексей Оразов, Тәулік.